Қайырлы кеш, патша көгін көрермен, бүгін студияға жиналған қауым. Біз бүгін сағыныш хабарымен Қылжар арнасының жаңа жобасының тұсауын кескелі отырмыз. Бір-екі ауыз сөзбен хабарымызды сағыныш деп атауымыздың себебін түсіндіріп кетейін. Өздеріңіз жақсы білесіздер, адамның қамшының сабындай қысқа өмірі кездесулер мен қоштасулардан тұрады. Осы екеуін жалғастырып тұрған бір керемет сезім бар. Оның аты сағыныш. Қазақтың ақберен ақыны Төлеген Айбергенов, көкірегіңде сағыныш барда мұрат та бар сенде жаным деп жырлағандай, құшағы кең ыстық ғұмырдың дүниенің ажары сағыныш. Базарда сағыныш. Сағыныш мөлдір сезім, сағыныш ақ сағым, сағыныш тулаған теңіздің ақ толқын іспетті. Кез келген адамның көңіл түкпірінде, жүрек төрінде сағыныштың ақ желкені жайылғанда, желбірегенде адам ерекше бір күйге бөленеді. Өткен күндер ойға оралып, жақсы сезімге бөленеді. Шалғайда қалған ауылды еске аламыз сағынған сәттерде. Сондағы балалық балдәурен шағымызды еске аламыз. Есімізге алақанына салып аялап өсірген ата-анамыз түседі. Бірге тайғұлындай тебісіп өскен достарымыз, құрбы құрдастарымыз оралады, көз алдымызға келеді. Міне сағыныштың құдіреті, сағыныштың күші осындай. Сағынған сәттерде қуанасың, мұңаясың, неше түрлі күй кешесің. Біз де осы отырған сіздер, жиналған қауым, теледидардың алдында отырған кәрі жас көпшілік мына айтылып жатқан әңгімелердің төңірегінде ойланса екен, толғанса екен дейміз. Мына хабарымызға осы мақсатпен есімі елімізге, өңірімізге жақсы танымар, еңбегімен ел құрметіне бөленген, өзінің саласында шеберліктің, кәсіби шеберліктің шыңына шыққан толағай тұлғаларды шақырғалы отырмыз. Ол кісілермен әңгімелесіп отырып, өмірдің сан алуан бағыттары, сан алуан тақырыптары төңірегінде ой бөліспекпіз. Олай болса, бүгінгі қонағымызды ортамызға шақырайық. Бүгінгі мейманымыз есімі өңірімізге жақсы мәлім, ұлағатты ұстаз, талайдың бағын жаққан, өзінің еңбегімен халқына жаққан сүйікті болған Қарақат Ысқақұлы Шалабаев. Қарсы алайық. Құрметті Қарақат Ысқақұлы, хабарымызға қош келдіңіз. Ұлы Мағжаннан қалған алты алаштың баласы бас қосса, құрметті орын мұғалімдікі деген сөз бар. Осыны ескеріп, мына жаңа бағдарламамызды сізбен бастауға, жұрттан бұрын сізді осы бағдарламаның төріне шақыруға ұйғардық. Сізге шақыруымызды қабыл алып келгеніңіз үшін көп рахмет. Сіз енді бүкіл саналы ғұмырыңызды ұрпақ тәрбиесіне арнаған жансыз. Өмірдің біраз белестерін артқа тастадыңыз. Көргеніңіз де, көңілге тигеніңіз де көп. Демек, сіздің де жүрек түкпіріңізде сағыныштың оты тұтанатын кездер, ерекше бір күй кешетін кездеріңіз аз болмаса керек. Әңгімемізді бастайық. Сағыныш жайлы бүгінгі әңгіме. Сағыныш пен өрілген өмір жайлы. Әңгімеміздің тақырыбы сағыныш екен. Сағыныш деген сезім адам бойында өмір бақи жүретін дүние. Адам баласы сағыныш пен мұңнан айырылса, бәрінен де айырылады деген бір тәмсіл болса керек. Сағыныштың ең үлкені сол кіндігімізден байланған
sonu balalık şak, tuğan yer. Tuğan yerde östük tülödük. Men öz basım sol Amangelde ауылында туып өскөнмүн. Амангелди 7 жылдык мектебин бүтүргөндөн кийин Баян орто мектебинде 10-чу классты тәмамдап сол кезеңдеги Алматыдагы жалгыз өзде КАЗГУ деп аталады университеттин филология факультетине окууга түштүк. Бозбала шакта барып Алматыга 5 жыл окуп Жигит то белге оралдык. Муалимдик мамандыгын алдык. Мына сол 5 жыл окуган Алматыдагы кезеңде әрине студенттик кезең бир жаштык шагымыздын өткөн вакытта кызыкты думанды кезеңдер эске түшөдү. Ол кезеңдеги Алматы Sol gezeğinin endi adamları bolsa bile de bir Almatı'nın tamılşıgan bir gajap gezeğine de o. Algaş sol janjaktan bargan studentler bas kosup tansamız. Almatı'da 5 yıl ders bergen ustazlarımız eske tüsöt sağın eskalamız. Sonun şimdi Sol Filologiya Fakültetinde bizge ders bergen ustazlarda menin esimde erekşe kalganı özümüzdün jerlesimiz filologiya ğılımlarının doktoru Profesör Temirgali Nurtajin degen kişi. Öte bilimde bilikti adam et. Kezinde 37-38 yılları represiya kurbanı bolıp kandidattığından ayrılıp отырып келген адам экен. Ал енді батыс әдебиетін өте жетік білетін адам еді. Мына Пушкинді жатқа соғатын. Қазақ әдебиетінен дәріс оқыған уақытта ақын жазушылардың шығармаларын талдағанда тек қана шығармасын емес, өзі көз көрген Сәкендерден бастап, Сәкен Ілияс, Бейімбеттер мен бірге болған көзі көрген солар жайында сол жазушылардың адами болмысын айтушы еді. Одан кейінгі бір аяулы ұстазымыз Зейнолла Қабдолып деген кісі. Университетте оқыған адамдар Зейнолланы білуге тиіс. Өте мәдениетті тілдің майын тамызып сөйлейтін адам еді. Әдебиеттің теориясынан бізге дәріс оқыды. Сол жекеңдер үлкен әдебиетші болды, кейін әрі жазушы. Университетте оқып жүрген кезеңде қазақтың талай жақсы жайсыңдарымен кездестік, сөзін тыңдадық, тағылымын алдық. Мысалы, 1960 жылы Ұлы Мұхтар Әуезов КазгУ-де профессор болатын. Абайтанудан дәріс оқиды. Абайтану дәрісін Мұхаң 3-ші курстан бастап оқиды екен. Жай былай университеттің дәлізінде Мұхаң Мұхтар Әуезовті дәлізде көретінбіз. Қолында қоңыр бұлғары портфелі бар. Ұлылыққа жарасқан қасқа маңдай жарқырап, өз етшеңді кісі болатын Мұхаң теңселе басып, келе жатады сол біз бәріміз енді үзіліс кезінде Мұхтар Әуезов сол кафедраға көзімізбен ұзатып салатынбыз. Енді Мұхаңның абай танымынан ілекпесек те 61 жылы қайтыс болды ғой. Сол 60 жылы жас ақын жазушылармен кездесу кеші есімізде қалыпты. Мына әлгі Тұманбай Қадырлардың алғашқы өлеңдер жинағы шыққан кезеңі, сонда Мұхаңның сөйлеген сөзін тыңдадық. Жалпы шешен
дүгөнөрдө шешен дейбиз ғой біз. Апырмай мына сөзге шешен екен деп. Шешендік ол әлгі шыға сала әгіл тегіл сөйлеу емес. Шешендіктің негізінде тапқырлық, үлкен ойлылық жататын көрінеді. Сон менің әлі күнге дейін есімде Мұхаң мінберге шығып мынау сол қолын костюмінің қалтасына салып сөзді бастады. Оның да сыры бар екен. Кейін әлгі Ләйлә Әуезова қызының естелігінде айтады. Мұхтар Әуезов Құнанбайдан қалған тәсбиқті кәдімгі бойтұмарындай көреді екен. Соған сенеді сыйынады екен. Әр уақытта сол жұрт алдына шыққанда сөйлегенде сол қолын тәсбиқ салған қалтадан айырмайды екен. Сол ақырен қоңыр әдемі даусымен бастап алғашында ағылып кетпейді екен, кібіртіктеп барып, содан кейін бір кезде құйылып кетті дейсің. Ар жағынан үлкен ойлар келіп жатыр ғой. Сондағы айтатын әлгі сөйлеп тұрып, қазіргі кейбір ақындар жазушылар бір кітабы шықса, болдым, толдым деп кеудесін көтеретіндер бар. Олай болмау керек. Толыспаған Толстой шала Шекспирліктен аулақ болу керек деп солығылға жас ақын жазушыларға айтқаны есімде. Осы арада бір сұрақ қойғым келіп отыр. Енді өзіңіз айтып отырсыз ғой, қазақтың үлкен қайраткерлері, ғұламалары, сол кісілердің алдын көрдім деп. Сосын сіздің өміріңізбен, баяныңызбен танысқан кезде бір назар аударған мәселем, сізбен оқыған көптеген сол замандастарыңыз қалам ұстап, қаламгерлікті мақсат етіп, үлкен-үлкен жазушы атанды. Төлен Әбдіков сияқты үлкен. Сол сізде ондай, сіз неге сол ұстаздыққа бұрылып кеттіңіз? Оның мәнісі жазушылық ақындық деген ол жалпы Тәңірден берілетін дүние ғой. Мына біздің 50 тіл әдебиет бөліміне 50 бала түстік. Соның ішінен 8-9 жазушы журналист шықты. Соның 4-і кейіні мемлекеттік сыйлықтың лауреаты болды. Соның ішінде әлгі өзіңіз айтқан Төлен Әбдіков, Қажығали Мұхамедқалиев, Бексұлтан Нұржекеев, атақты Қабдеш Жұмәділов. Осындай дөй жазушылар шықты бізден. Әдетте біз енді ағаға қарап еліктейміз ғой. Менің Мәғел деген ағам болған, керемет әдебиетші болатын, өте шебер сөйлеуші еді. Сол ағаға еліктеп, ағама еліктеп, мен де сол тіл әдебиет факультетіне барғанмын ғой. Енді мынау Қызылжар қаласында бұл кезеңде пединститут орысша, бір жағынан сол әдебиетші мұғалім болармын деп барғанбыз ғой. Соға алып пен сол әдебиетші мұғалім болып шықтық. Табиғатта жоқ ақындық ол болмайды екен. Бірақ енді сол оқыған кезеңде жаңа көп жазушылармен жүздестік, тыңдадық дедік қой. Жазушылардың Мұхаңнан Мұхтар Әуезовтен бастап ғабит, сәбит, ғабидендерді, одан кейін ақындар Сырбай, ғафуларды көзіміз көрді. Мына талай жиындарда кездесу кештерінде оларды тыңдадық. Олар ені үлкен мектеп. Содан кейін енді болашақ мамандығыма керек болар деген мақсатта болу керек. Стипендиямыздан жырып, көбінесе мен мына театрға баратын. Кинодан көрі театрға. Абай атындағы опера театрына, содан кейін кейіннен Әуезов театры болды ғой, өзіңде Қазақ драма театры. Сол екі театрға кезек баратын. Қазақ өнерінің негізін салған үлкен ұлы актерлерді мен көрдім. Қалибек Қуанышбаев, Серке Қожамқұлов, Елубай Өмірзақов сияқты қазақ өнерінің бастауында тұрған үлкен әртистер мен спектакльдерін көрдік.
Мына жерде жастар отыр екен. Сол кезінде сол үлкен әншілерді көргенімізді, олардан алған әсерімізді мына оқушыларға айтатын біз. Енді сіздің әңгімеңізден көп ой түюге болады. Ұстаз саңғырлы болу керек дегенді мезгеп отырсыз ғой. Сіздің 2016 жылы білім баспасынан жарық көрген әнті Жыр тұнған Гүлтөбе деген кітабыңызды оқып едім. Сонда да біраз жайларды жазасыз. Кәдімгі төселген қаламгер. Жаңа өзіңіз енді айтып отырсыз ғой, әгі енді оған дарын керек, қабілет керек деп. Сіздің сол мына сол кездегі ахуалды еске салып отырсыз. Мен өткенде бір белгілі ғұлама ғалым, академик Жабайхан Әбілдиннен сұхбат алғанда сол кісі осы сіз айтқан әңгімені айтып еді. Сол кезде оқыған адам ғой енді. Сонда сол кездегі студенттердің, жастардың мына білімге, өнерге құштарлығы сондай, әгі өзіңіз сияқты театрға іздеп жүріп, үлкен қайраткерлердің өнерін тамашалағаныңыз, үлкен Мұхтар Әуезов сияқты, Ғабит Мүсірепов, Сәбит Мұқанов сияқты тұлғаларды көруге құмартқаныңыз, қазіргі жастардың бойынан сіз осындай бір қасиеттерді байқайсыз ба, құштарлық? Білмеймін ау, енді мынау қазір бізде тамаша Сәбең Сәбит Мұқанов атындағы сазды қазақ драма театры бар ғой. Соған осы жастар бара ма екен? Бару керек қой. Мысалы жаңа айттым ғой, біз сол әлгі азынаулақ стипендияның өзінен тамақтан жырып, сол театрға баратынбыз шамамыз келгенше. Театр деген ол нағыз тәрбиенің орталығы, өнер орталығы. Көрдіңіз бе? Ол әлгі анау радиодан тыңдаған бір басқа, жүзбе-жүз көзбен көріп отырып тыңдаған ол адамға басқаша әсер етеді. Жаңа тағы да ұмытып барады екен, қазақ киносының атасы Шәкен Аймановтың Алдар көсі фильмінің массовкасына түскен мен. Осы сол хабарды дайындау барысында мен сіздің жеке мұрағатыңыздағы құжаттарды қарап отырып бір сурет көрдім. Сонда кәдімгідей боянып, түрлі киім киіп шыққан екенсіз, өзімді ойлап қалған едім, сол киноға түскен ау деп. Бұл 64-ші жылы Алдар көсі фильмі түсірілді. Іле өзенінің әлі бөгелмеген Қапшағай қаласы жоқ. Бір күні сол университеттің дәлізінде хабарландыру көзім түсті. Осылай Шәкен Аймановтың Алдар көсі фильмінің түсуге массовкаға көп адам керек қой. Соған студенттер шақырамыз деген. Сол енді жалпы өзі өнерге жақын адам едім. Ептеп, әудеп ән айтатын де қабілетім болған жас кезеңде. 20 шақты студент Заветтен, Ауыл шаруашылығы институттан, КазГУ-дан 20 шақты студент сол 3 күндей автобуспен Алдар көсі фильмінің жалпы массовый сцена дейді, массовка. Ана базар деген сценасын түсіреді екен. Алдар көсі базарда уақ алай қой сатамын деген уақытта біз базардағы халықтың рөлін ойнаймыз ғой енді. Жапа тармағай келе жатамыз. Сонда түскен ғой, сол барсақ басында әлгі қазақша киімдер, шапан, бейгөкші етіп, бөріп, әлгі мұрт жапсырды, ала шапан үсті. Сонда киноның түсірудің небір ғаламатын көрдік. Сіздің айтарыңызда аз емес екенін білеміз. Негізі осы хабардың мақсаты өзің сияқты тұлғаларды ортаға алып, сол мына жастарға әсіресе ғибрат болатын әңгіменің тиегін ағыту ғой. Сондықтан мына бүгін студияға келіп отырған жастар бар, үлкендер бар. Сіздер де осы әңгімеден шет қалмай қатысып отырыңыздар, белсенділік танытып, көңілдеріңізде сұрақтарыңыз болса, қоюларыңызға болады. Пікір айтам десеңіз, тағы да жол ашық. Бұл енді сағыныш деген әдемі сөз, сағыныш деген жақсылық. Сол сағынышымызды білдіріп отырып, кәдімгідей өмір жайлы, өмірдегі болатын түрлі жағдайлар жайлы сөз өрбітсек жақсы болар еді. Енді осы арада біраз сөйледіңіз, жаңа өнерге де қара жаяу емеспін, әудейтін уақытым болған еді дедіңіз.
Hazır da sol aratıra dombranı kol kılatın şıkarsız. Buna jinalgan kavimga, bizden teleyder körörmündörüne bir an silasanız osı kezde. Asqaqta ata salganım Jağayla uvano Bekkan malım jayla udum Bolgan sen emer janay Kay jerimde men taptım Kavalka tayyav Менің жазған хатым мол, жауап кәнем әр жанай. Кездескен күндесімде, айыла жаздың кешінде. Еске сақтау, қалқатай-ау, айта берем оң есімде. Жайлауғандай малғандай, бәзідер ғандай. Көрген адам біздергау, таңғалығандай мәржанай. Жалғыз жүріп есім ол, сен түскен жау. Арсалданнан боладай, шам жанығандай мәржанай. Кездескен күндесімде, айылы жаздың кешінде. Еске сақтау, қалқатай-ау, айта берем оң есім. Мен жоқты. Әр тайғасындан бұлым. Рахмет. Енді жаңа өзіңіз сол жастық шағыңызды бір көскен азаматтарды мына мектепте оқыған жылдары Алматыда студент болған жылдарыңызды еске алып ұстаздарыңызды сағынышпен айтып жатырсыз. Енді сіздің де алдыңыздан талайлар өтті ғой, талай шәкірттер сізден де білім алды. Сол шәкірттеріңіз сізді іздей ме, бар ма, сағынып жүретін адамдар сізді? Шәкірттерім енді хабарласып тұрады. Осы кездесуге менің екі шәкіртім келіп отыр. Қалалық классикалық гимназияда оқыған. Сейд Ахметова Арай деген оқушым, Уәлиева Нұрекамал, екеуі де Нұрекамалдың ақындығы бар, екеуі де өлең жазады. Нұрекамал екеуміз үлкен сағынышпен есімізге алып отырмыз. Мектеп табалдырығында оқып, мектеп кезінде, мектеп қабырғасында оқып, Қарақат ағаймен бірге қазақ тілі мен әдебиеті пәндерінен олимпиадаларға қатысып, Қазақ тілінде ой толғауды үйретіп, сөз саптауды үйретіп, тереңнен әдеби тілде ойлау қабілетін үйреткен Қарақат ағай бізге сол мың алғысымызды білдіреміз. Енді қазір біз тіл саласында жүрмесек те, сот саласында қызмет етіп келеміз. Нұрекамалмен бірге. Енді Қарақат ағайдың арқасында мына өзіміздің өмір жолымызда мына қазақ тілі шыны керек бізге көп септігін тигізді. Ағайымызға алғысымыз шексіз. Қазіргі жұмыс бабымен де осы сіздің арқаңызда қаншама жетістіктерге жетіп жүрміз. Қаншама ақын жазушылардың өмірбаянын айтып бізге үйретіп, сабақ үстінде Абайдың әндерін айтып, желсізінде жарығай. Осы ән есімде қалғаны, осы әндерді айтып бізге үйрететінді. Алғысымыз шексіз, рахмет сізге, Мерке Жарасбайға сағыныш бағдарламасының сол кесері де болсыз. Бағдарламаңыздың ғұмыр ұзақ болсын енді, сіздерге жақсы адамдар, тұлғалар келе берсін. Рахмет сіздерге. Рахмет.
siz sol 2005-2006 oku жылында ғой деймін Абай орталығын аштыңыз. Со жалпы сіздің әріптестеріңіз білетін жандардың бәрі сізді жаңашыл ұстаз деп санайды. Осы Абай орталығы туралы бір қысқа қайырып айтып берсеңіз. Жақсы. Мына қалалық классикалық гимназияға 99 жылы елден келдім ғой. Сол қалалық классикалық гимназияда алғашқы бетте бір маған ерсілеу көрінді. Қала гимназия қалалық классикалық гимназия қазақ тілінде. Ал енді үзіліс уақытында барлығы жаппай орысша сөйлейді. Маған алғаш кезеңде таң болды мына нәрсе. Сабақ үстінде намалсыз әлі қазақша сөйлеп отырады. Ал үзіліс қоңырау шыреткен уақытта жаппай орысша сөйлеу. Үрдісі бар екен сол бір күні Жәкеңе гимназия директоры Жанкелді Бақпанұлына айттым. Мына осындай жағдай екен. Оның тағы да бір ой салғаны біздің әлгі Талпын деген ауылдан Жамбыл ауданы бір кісі көшіп беріп Жекен деген соның немересі біздің классикалық гимназияға түсіп оқыды. Бірде сол әлгі үзілісті төменге түссім, сол Жекен ағамыз отыр екен, сәлем беріп, қарақат мына немеремді осында қазақша гимназияда беріп едім, балаларың өзі орысша сөйлейді ғой түгел, дейді. Сосын енді таң көріп отырғанда, солай бол, дедім мен. Содан Жәкең айттым, осы мына осындай жағдай, содан кейін барып, тіл мәдениеті деген курсты енгіздік. Міне, Гүлбаршын көлденуіне куә, әйтеуір сеп болсын. Қазақтың балы қазақ гимназиясында оқыса да, үй тәрбиесінде көпшілік орысша сөйлейді ғой. Мына әлгі балаларға құлақ қағыс кеп атқарым. Содан бара-бара ол кезеңде мынау қазір енді абайтану курсы кәдімгі пән есебінде оқытылады мектептерде. Оқулығы бар. Ол кезеңде абайтануды осында жалпы республика бойынша демей-ақ қояйық, осы солтүстік өңірде біз бастадық. Классикалық гимназияда. Осы балаларға бір септігі болар деп. Содан Жәкең екеуміз сол тұжырымдамасын жасап, бағдарламасын жасап, абайтану курсын бастап оқыттық. Әрине, онымыз үлкен балаларға септігі тиді. Талай оқушыларымыз сол әлгі республикалық деңгейге шығып, жүлдегер атанды. Абай оқуларына қатысып. Қарақат ағайды біз білеміз. Алдынан оқып шәкірт болмасақ та естіп, Жамбыл ауданында осы көршілес ауылда болды. Ұстаздық еткен енді. Ұстаздық еткен талай шәкірттерді алдынан өткізді. Ілияс Шаймерденовтің өзін көрдім ме екен, өлеңін тыңдадым екен деп, сол кісі көп біледі ол жайынан. Соны сұрайын деп едім бір көкөмбей. 36 жылғы қазақ әдебиеті мен өнерінің 10 күндігіне қатысқан адам екен ғой. Бірақ әлгі ескерусіз қалған адам керемет әнші болған Ілияс Шаймерденов. Кезінде әлгі анау театрдың директоры болып қызмет атқарған екен. Мына әлгі баритон дауысты үлкен әнші болғанға ұқсайды. Сол айтып орауынан мына ініміз Ілияс Шаймерденов. Мына ненің Сыздықов Қайырбек деген кісі ол білесіз ғой. Иә. Сол Айтуар ауылының азаматы ғой ол кісі де. Соның естелігі бар, сол сол Сыздықов Қайырбекте кімнің Ілияс Шаймерденовтің 3-4 әні жазылған пластинкасы бар екен, соны мен сұратып та таба алмадым. Сол әлгі қарғашты содан кейін баритон дауысты әнші болса керек. Өзіңіз көрген жоқсыз? Көргім жоқ. Ол кейіннен әлгі филармонияның директоры болды, Алматыда кейіннен Қарағандыға ауысты. Сафон Шаймерденовтің естелігі бар ол жөнінде. Сізбен әңгімелесіп отырғанда бір орап өтуге болмайтын бір мәселе бар. Ол сіздің жерлесіміз атақты сөз зергері Ғабит
Мүсіреппен кездескен сәттеріміз. Мына жастарға қызық болады деп ойлаймын. Осы жайында да айта кетсеңіз. Ғабеңді Алматыда жүргенде талай рет көрдік. Өзіміздің атақты жерлесіміз сөз зергері Ғабеңнің 74-ші жылы жалпы өзі 2-ші жыл туған адам ғой, 1902 жылы. Әлгі Жамбыл қазіргі солтүстік Қазақстан облысы Жамбыл ауданы Жаңажол ауылында туған адам. Сол 74-ші жылы 70 жылдығын өткізуге сол біздің ауданға келді. Сол кезеңде Ғабеңнің жанында 1-2 күндей болғаным бар. Ғабит Мүсіреп деген кісі тұла бойы тұрған өзі бір әдеміліктің символы еді. Бой басы, жүріс тұрысы, киім киінісі, ешбір артық дүние жоқ. Қасымның Дариғасы ол қыз деген әнін Ғабит Мүсіреп керемет жақсы көреді екен. Жалпы өзі мынау жүрген сапарында Ғафу Қайырбековті ертіп жүреді екен. Оның мәнісі Ғафудың өзі тамаша ән салады екен. Сол әсіресе Дариға сол қыз деген әнді біз ол кезеңде Жамбыл ауданының бірінші хатшысы Мінайдар Жақып деген осылай Ғабең келейін деп жатыр. Сол сіздерді осы ән айтады ау деген сияқты адамдар жинаған ғой. Соның ішінде бізді іліктік Рахым Бисарин деген менің құрдасым болатын керемет баритон дауысты. Рахым бар. Ән айт деген уақытта ән айтасыңдар, қызмет жасайсыңдар деді қысқасы. Содан енді ән айтып жатырмыз, Күләшті тыңдаған, Ермек Серкебаевты, Ришатты тыңдаған Ғабең өзі биік талғампаз адам біздің әнімізді ай деп әлгі ай деп сөйлеуші еді ғой. Ішінен ойлап отқанша ай айта беріңдер деп. Иә, біз әлгі ән айт дегенде бір бір ән айттық, біздің әнімізді тыңдап жатыр ма, тыңдамай жатыр ма, бізге айтуыр айту міндетімізден құтылу сияқты ғой. Сонда айтайын дегенім, отырып отырып, ай Ғафу, ана Қасымның Дариғасын осы сендей ешбір әнші айта алмайды, Дариғаға бір басшы деп. Содан қарлығын қылған дауысы Ғафудың Дариғасы ол қызына айтты. Соны енді Қасымды өте қадірлейді екен Ғабең. Баршаңызға армысыздар. Өзімді таныстыра кетсем, осындағы өзіміздің қарашаңырақ солтүстік Қазақстан университетінің түлеп шыққалы отырған 4-ші курс студентімін, есімім Нұрай. Біз үшін шежірелі тарих өкілдері саналатын Мұхтар Әуезов, Зейнолла Қабдолов, Ғабит Мүсірепов сынды бір туар тұлғалармен бір заманның тынысын жұтып, көзін көрген өзіңіздей ел ағасымен әңгімелесу, сұхбаттасу біздің несібемізге бұйырған үлкен бақ екен. Біз үшін үлкен мәртебе. Ғанибет десем де артық айтпағандығым. Енді сіздің әңгімелеріңізді тыңдай отырып, студент Қарақат ағаймен таныс болдық, ұстаз Қарақат ағаймен таныс болдық. Енді адам баласының ең үлкен ұлы сезімдері бір балалық шаққа деген бір сезімдеріңізді, сағыныш сазыңызды естігім келіп тұр. Балалық шағыңызға саяхат жасауға мүмкіндік беретін бір тәтті естеліктеріңізбен бөліссеңіз. Әңгімеміздің басында Амангелді деген ауыл болған Сафуан Шаймерденов деген жазушыны естулерің бар ма? Осы біздің өңірден шыққан сол Сәбең Ғабеңдерден кейінгі қазақ әдебиетінің үлкен тұлғасы, үлкен жазушы, керемет шебер жазушы. Сол Сафуан туған ауылдан мен мына Амангелді ауылы. Амангелді ауылынан міне мен осы жерде менің екі шәкіртім отыр. Әбді Жафар деген шәкіртім, ол өзі мамандығы механизатор болса да ақындығы бар жігіт. Одан кейін сол Сафуан ағамыздың туысы, немерелес інісі Арыстан Мырзахметұлы. Мына көп жылдар отбасы үлгісіндегі балалар үйі деген. Сонда директорлық қызмет атқарған жас студенттерге айтар менің бір ойым бар. 46 жыл үзіліссіз мектепте қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі болған адаммын.
Сондықтан мені осы қазақ тілінің болашағы қатты толғандырады. Қазір енді жаңа айтып жатырмыз, тәуелсіздіктің арқасында тәубе дейік, біраз қазақ мектептері ашылды. Мына Қызылжар қаласында 5-6 мектеп қазақ мектебі бар. Соның ішінде тәуелсіздіктің алғашқы қарлығашындай классикалық гимназия деген гимназия бар. Ал енді сол сондай керемет тіліміз бар, тіліміздің болашағына мен алаңдаймын. Жаңа балалар жайында да айтып кеттіңіз ғой. Сіздің балаларыңыз өз ата-анасының жолын қуған ұстаздар екенін білеміз. Осында мінекей сіздің зайыбыңыз, жолдасыңыз отыр. Ермек Рыскелді қызы, ол кісі де ұстаз болған, көп жыл ұстаз болғанда да жай көптің бір емес, жүзден озған жүйрік болған. Қарақат ағай, бала кезінде қандай болды екен деген сұрақ туды. Сосын бұл кісі өзінің бала кезін айтқысы келмеді, бірақ мен үлкен абысыным, орманның шешесі Көкен Калиевнадан естігенім бар. Қарақат бала кезінде өте пысық бопты. Алғыры бопты, дарынды бопты. Оның пысықтығын менің абысыным білетінде, естің алдында ауылда пеш жағып нан пісіреді ғой. Сонда інішегім мынау табанында пара қойшы деп табасын ұстата қойғанда, бұл кісі сол табаны алып жүгіріп баратқанда таба қолынан түсіп кетіп домалап баратыр ғой. Сол домалап баратқанда сол табаның соңынан жүгіріп барып табаны нанды жерге түсірмей қағып алыпты. Сонда Қарақат ағайлары бала кезінде керемет деп пысық болыпты. Осы айтайын деген. Тағы бір сұрақ қояйын. Мына сіз жаңа өзіңізді айтып кеттіңіз ғой, ауылдан қалаға көшіп келгеннен кейін мына Сапуан Шаймерденов атындағы классикалық гимназияда қызмет істедіңіз. Сол жерден зейнет демалысына шықтыңыз ғой. Сол ұжыммен қарым қатынасыңыз қалай? Қазір барып тұрасыз ба? Олар сізді іздей ме? Жиі емес енді. Мына әлгі ұстаздар күнінде, қарттар күнінде бір шақырады. Қарақат ағай бізге 5-ші класта қазақ тілінен сабақ берді. Енді қазір әртүрлі ұстаздар бар. Кейбір ұстаздар 30-40 минут класты тәртіпке шақыруға тырысады. Ал ағай болса, өзі көріп отырсыздар, ұстамды, мәдениетті, киім киісі де өте үлгілі. Кейбір ұстаздар болады, бір сөйлемнің басын бастап, екінші сөйлемнің аяғын аяқтап жататын. Біз бәріміз бұл кісіні ұйып тыңдадық, осы кісіден тәрбие алдық. Бірнеше жыл мектепте директор болды, онда айта кету керек. Бұл кісіні мұғалімдер де ағай деп сөйлейтін. Мысалы, мен оқу ісінің меңгерушісі болдым. Мені шақырып алып, тапсырма беріп отырғанда аузы сөйлеп отырады, жазып отырады. Жазу күшті жазады. Сосын ертеңіне ме, бір жұмадан кейін де жазып алған қайтадан менен сұрайтын болатын. Енді шында да мен қазақ тілінен сондай жақсы оқығам жоқпын, өйткені жаңғалақ болдым. Кейбір сөзді екі әріп келсе, қатты деген екі әріп келеді ғой, қатты деген. Мен біреуін ұстап кететінді. Сауатым шамалы болды, бірақ енді жалпы бірнеше мектептің директорлері де болды, олар да жақсы кісілер еді. Жаңа айтып кетті, Басыбаев Мағал деген кісі, одан кейін мінекей Орман болды, содан кейін мінекей бізге ағайымыз мектепке директор болып келді. Сол кісімен бірге жұмыс істедік. Ағай, өміріңіз ұзақ болсын. Енді сондай ұзақ түрде 9-10 оқиды ғой Абайды. Абайдың өлеңдерін 5-ші класта, 6-ші класта тек қана кейбір өлеңдерін жаттайсың ғой. Ағай болса мінекей сол Абаймен бастаған 5-ші класта әлі де абайтанумен келе жатыр. Абайды өте ұстаз көреді. Абайды өте жақсы меңгерген адам бұл кісі. Сізге тілейтінім амандық. Үлкен-үлкен жетістіктерге жетіңіз. Енді жазушы болыңыз. Қысының енді талай өз өмірбаян айтты. Қызықты талай бір әңгімелерді естідік. Мен мақтаныш етем, осындай ағам бар екен. Бұл кісі ағайымыз.
өте жаңағы Ғабит Мүсіреповті айтып отыр ғой, талғампаз, кіршіксіз деп. Талғампаздық мен нағыз өзі бойында тұр ғой. Жаңағы айтқан, өтірік деп айта аласыңдар ма? Жаңағы айтқан, орындаған әнінің қандай екен? Сол әнін өзі менсінбей отыр ғой. Мынау сол Алматыда оқуды бітірген кезде сол Қабдеш Жұмаділовтер сияқты, Бексұлтандар сияқты сонда ұсыныспен қалатын жағдай береді. Бірақ ол туған ауылына алған білімін туған ауылының балапандарына жеткізем деп ауылға келді ғой. Сағынышпен. Сізге көп рахмет, уақытыңызды бөліп, бүгін осы хабарға қатысып, үлкен тағылымды, терең мазмұнды әңгіме айттыңыз. Мен ойлаймын, осында отырған жастар да, мына теледидар көрермендері де сол сіздің айтқандарыңыздан көп ой түюге тиіс. Аман болыңыз. Құрметті теледидар көрермендері, осымен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Қош сау болыңыздар. Сіздер кімді сағынып жүрсіздер, хабарласыңыздар. Бір-бірімізді сағынып жүрейік.